Бүгінгі дәрістің тақырыбы өзі осы студиядағы хамарин құралы. Қарастыратын сұрақтарымыз хамарин құралы және қосымша құру. Өзі осы студия ортасында әртүрлі қосымшалар құруға бұл құратын біз білеміз. Соның бірі мобильді қосымшалар құру. Мобильді қосымшалар құруға біз хамарин құралын қолданамыз. Ол хамарин құралы Visual Studio-сында кірістірілген. Егер де кірістірілмеген жағдайда оны қосымша құрып аласыздар. Қосымша құру, кірістіру алгоритмін дәрістің толық мәтінінде, яғни Visual Studio Installer программасын қолдана отырып, кірістіруді мен сіздерге толық мәтінде жүктедім. Енді қазір сіздерге көрсететінім жобаны құру қалай болады. Жобаны құру кнопкасын таңдағаннан кейін біз жоғары жақтан программалау тілін таңдаймыз. Платформаны қалдырамыз. Және қосымша типі мобильді қосымшаны таңдаймыз. Сол кезде бізде мобильді қосымша Хамарин Форумс қосымша түрлерінің қатарына енеді. Осыны таңдаймыз. Мына жерде қосымшаға ат береміз. Бастапқыда мына бос бланк түрін таңдаймыз. Шаблон ретінде, қосымша шаблон ретінде. Мобильді қосымша құрған кезімізде біз мобильді қосымшаның эмуляторын қолдануымызға болады. Немесе сол құрылғының өзін қолдануымызға болады. Қолыңыздағы құрылғыны немесе смартфонды өз беттеріңізбен қолдануларыңа болады. Егер мобильді эмулятор таңдайтын болсаңда, онда мына эмуляторды таңдау кнопкасынан барып таңдайсыздар. Бірінші қадамдарым сіздерде эмуляторды құру процесі болады. Бұл кезде интернет қосулы болу керек. Сіз виртуалды эмуляторды тағайындау дегеніміз виртуалды жаңағы мобильді құрылғыны орналастырасыздар. Мобильді құрылғыны орналастырып, құрылған Visual Studio-ға сәйкес таңдалғаннан кейін сіз екінші қосымшаны құру процесіне көшесіздер. Қосымшаны құру процесіне көшетін болсақ, бұл қосымша бізде негізгі екі файлдан тұрады. Біріншісі MainPageHTML файлы. Бұл жерде негізгі мәтін мына контент пейдж бен аралығында орналасады. Ал компоненттерді мына Stackcloud тегінің арасында бірінен кейін бірі тізбектей орнатасыңдар. Мысалы, бұл жерде енгізу кнопкалары болса, комментарий жазуға кнопкалары болса, және оқиға арналған кнопкалары болса, осы жерге орналастырылады.
негізгі контент осы контент пейдж пен ашылу тегі мен контент пейдж жабылу тегінің арасында орналасады. Ал екінші негізгі файлымыз бұл кәдімгі Windows қосымша құрып жүрген өзіміздің cases файлымыз. Бұл жерде сол қосымшаға бекітілген кнопканың оқиғасы жазылады. Кнопканың оқиғасы жазылады. Әрі қарай біз осы қосымшаны аяқтап болғаннан кейін компиляциядан өткіземіз де, содан кейін соған сәйкес сол қосымшаның қосымша мәліметтерін тағайындаймыз. Қосымша компиляциядан өткізіп қосымшаны мәліметтері тағайындалғаннан кейін ол біздің таңдалған платформаға сәйкес өздері Android және екінші платформада өзінің жеке-жеке орындаушы .exe файлдары құрылады. Ол .exe файлдарды сіздер әрі қарай өзіңіздің мобильді құрылғыларыңызға жүктеуіңізге болады. Енді осы тақырып бойынша сіздерге берілетін өзіндік жұмысымыз осы аптадағы Visual Studio-да Xamarin құралын қолдана отырып, санды табыңыз, қосымшасын құру. Бұл осы аптаның өзіндік жұмысы болып табылады.